Жұмадан жаңа уқыткен қарағандылық көрермен армыстар. Назарларыңызда шарайына ақпараттар қызметі. Студияда Әсел Сәбидова. Бүгінгі күннің басты жаңалықтар жайында тарқататын боламыз. Қарағандыдағы бір мейрамхана 10% қызмет көрсету ақысын төлеуден бас тартқан клиентті сотқа берді. Көшен Ақмамық басқалы Қарағандыда қанша өрт оқиғасы тіркелді. Ағадыр кентінің тұрғыны Тәрібай Оспанов пауэрлифтингтен әлем чемпион атанды. Қарағанды облысында арнайы жұмыстан кейін колонияға оралмаған жазасын өтеу үшін тапты. Қылмыстық атқару жүйесі департаменті бұл қашу деп есептемейді. Алайда сотталған азаматтың мерзіміне тағы 2 жыл қосылуы мүмкін. Қылмыстық атқару жүйесі департаменті түсіндіргенде, ең төменгі қауіпсіздік мекемелерінде жазасын өтеп жатқан сотталғандар күн сайын колониядан тыс жерде жұмыс істейді. Жұмыс күні аяқталғаннан кейін олар мекемеге оралады. Бірақ Жандос Ошанаев аталған маршруттан жалтарған, оны іздестіруге адамдар жіберілді. Іздестіруге қылмыстық атқару жүйесінің қызметкерлері жұмылдырылды. Бүгін 2 күннен кейін қашқын табылды. Оның жазасы аяқталғанға дейін 3 ай қалған, бірақ қазір 2 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Қарағандыдағы бір мейрамханада 10% қызмет көрсету ақысын төлеуден бас тартқан клиентті сотқа берді. Тараптар татуласуға түбегейлі келіспейміз деп уағдаласты. Ондағы мақсат сот рестораторлар мен тұтынушылар арасында ұзақ уақытқа созылған дауға бір жола нүкте қойса деген ниет. Елена оның бетін көрсетпеуді сұрайды. Ол мұғалім, ал әлеуметтік желілерде ол сияқты клиенттерге бағытталған жағымсыз пікірлерді көреді. Түскі үзілісте мейрамханадан салат пен шай алып, ол қызмет үшін 10% төлеуден бас тартқан. Мейрамхана әкімшілігі полиция шақырды. Шот небәрі 4400 теңгені құрады, бірақ мәселе ақшада емес дейді. Ол Қазақстанның барлық тұтынушыларының мүддесі үшін әрекет етеді. Мен егер бұл заңды болса, төлеуге қарсы емеспін. Егер заңсыз болса, неге мұны істеу керек? Мен бұл соманы мүмкін тағамның құнына қосқым келеді. Немесе ол қазірдің өзінде енгізілген шығар. Менде осындай күдік бар. Неліктен үстінен таға ақша төлеу керек? Даяшылардың жалақысы адамдарға ілінгендей болады. Еуропада үстеме баға жоқ. Мен түсінемін. Ал бізде қандай да бір себептермен бұл қосымша ақы болып адамдарға міндеттеледі. Қызмет көрсету пайызы даяршылардың жалақысы ғана емес дейді рестораторлар, сонымен қатар техникалық қызметкерлер, сонымен қатар жуғыш заттарға, формаларға, майлықтарға, мерекелерге арналған әшекелерге кететін шығындар. Мейрамхана иелері республикалық бөлшек сауда және қоғамдық тамақтану қауымдастығына қорғалады. Олар осы тақырып бойынша даурығушылар санын көбейту арқылы тұтынушыларды шатастыратын блогерлердің хайпынан шаршадық дейді. Бізде кафе бар, мейрамхана аумағында тұтынылатын тағамдар бар. Олар өздерімен бірге алып кете алады. Яғни іс жүзінде алып кете алады. Мүмкін бұл 10%-ді қоспай-ақ қоямыз. Бұл жағдайда өзімен бірге алып кететіндер үшін бұл тағамдар қымбаттырақ болады. Бірқатар рестораторлар осылай жасады. Алайда сарапшылардың пікірі әртүрлі. Кейбіреулер қызмет көрсету үшін пайыздар госпен қамтамасыз етілмейді дейді. Ал мейрамханада қымбат тамақ болғандықтан оған барлық шығындар кіреді. Басқалары бұл клиент қызмет көрсетудің үстеме ақысы туралы ескертуді көріп, бірақ бәрібір тағамға тапсырыс беріп, сол арқылы мекемеден жария шарт жасады. Бірақ ол бірден бас тартып кетіп қалуы мүмкін. Бұл кіру кезінде хабарландыру болуы мүмкін, мәзірде көрсетілуі мүмкін, оны ескерте алады. Егер ол білсе хабарланған, өйткені қызмет ақысы бар, содан кейін ол төлеуге міндетті. Егер сіз тапсырыс беріп, тамақтанар алдында ескертілмеген болсаңыз, сіз бұл туралы білмедіңіз, онда сіз төлеуге міндетті емессіз. Азаматтық заңнама тұрғысынан тамақтану мекемесіне барған кезде сіз әдеттегі азаматтық құқықтық мәміле жасайсыз. Сізге арнайы тамақ дайындау бойынша қызмет көрсету керек. Тамақтану мекемесіне бірдей қызмет көрсету түрінде сізге қандай да бір қосымша қызметтерді жүктеуге құқығы жоқ. Сондықтан екі тарап та қазір соттың бұл мәселеге анықтама бергенін қалайды. Мейрамхана иесі Еленаға тіпті жеңілдік картасын ұсынуға дайын. Дидар Қалқатай, Ирина Нинашева, 5-ші арна. Бүгін Достық үйінде World Skills Қарағанда 2024 аймақтық чемпионатының жеңімпаздарын салтанатты түрде марапаттау рәсімі өтті. Биыл оған облысымыздан 300-ге жуық студент қатысты. World Skills-тың басты мақсаты жастардың кәсіби дағдыларын дамыту және жұмысшы мамандықтарының беделін арттыру. Колледж студенттері ретінде жастар қазірдің өзінде өз саласының мамандарына айналуда. Шараға қатысқандардың бірі Диас Шаймұхан. Ол мұндай байқауға алғаш қатысқанын және қызықты болғанын айтты. Маған негізі сайт жасауға ұнайтын, және де әтер ішене по бизнесу болған жағдайда біз ол жерде сайтханаға емес, доступный приложение деген бар, орысша айтсам толған сондай, именно біз
басқа да бір компанияларға сайттар немесе басқа да бір приложениелер істеумен айналысамыз. Мен соған өзіме ұнағандықтан осы нені таңдадым. WorldSkills Қарағанда 2024 байқауы 45 сала бойынша өткізілді. Жарысқа дәнекерлеу, бояу, шаштараз, аспаздық, токерлық жұмыстар, фрезерлік станоктар, веб-дизайн, бағдарламалау және тағы басқаларын. Соның ішінде биылғы жылы қосылған білім беру және мәдени бағыттарды меңгерген, сондай-ақ тәжірибеден өткен студенттер қатысып, қорытынды нәтижелерді күтті. Марапаттау рәсіміне техникалық және кәсіптік білім беру ардагерлері мен облыс әкімі әкімдігінің өкілдері қатысты. Алғысқа тапсырады. Жарыс құзыреттілік орталықтарында ұйымдастырылған 17 колледждің алаңында өткізілді. Байқау қатысушыларын тәуелсіз сарапшылар бағалады. Критерийлер орындалған жұмыстың техникалық бөлігіне, студенттердің жеке қасиеттеріне байланысты қойылды. Ал байқау жеңімпаздары WorldSkills республикалық чемпионатына барады. Онда анықталған үздік мамандар халықаралық шараға қатысады. Жарыстың негізгі мақсаты жұмысшы мамандығын насихаттау. Жұмысшы мамандығының деңгейін көтеру соған арналған. Бұл облыс бойынша бізде мамыр айында 14 мамырдан бастап айдың аяғына дейін 2 апта 47 компетенция бойынша 17 колледждің базасында өтті. Біздің әр колледжден шыққан жеңімпаз студенттеріміз облыстық жарысқа қатысып, өздерінің деңгейін көрсетіп, мамандықты қалай игергендерін көрсетіп, соның бәрін шеберліктерін паш етті. Аталмыш іс-шараны Қарағанды облысының білім басқармасы ұйымдастырды. WorldSkills аймақтық чемпионаты осымен 9-шы жыл қатарынан өткізіліп отыр. Осы уақыт ішінде 2300-ден астам сала мамандары қатысты. Диас Елемес, Мейіржан Жұмамұратов, Николай Шевелев, 5-ші арна. Маусым айы басталса, терек мамығы ұшып, әсіресе аллергиясы бар жандардың мазасын қашырып, ауруын қоздырады. Терек мамығы көп жағдайда өрттің тұтануына да түрткі болып жатады. Көшен ақ мамық басқалы Қарағандыда қанша өрт оқиғасы тіркелді, тілшіміз біліп көрді. Елдің мазасын қашырған терек ұлпасы 2019 жылы тіркелмеген. Мамандар бұған себеп маусым айындағы жауын шашынның көп болуы дейді. Терек мамығы маусым айының алғашқы 10 күндігінде ұлпа шашады. Бұл өз кезегінде аллергиясы бар адамдар үшін өте қолайсыздық туындатары анық. Ауруы қозып, бет әлпеті ісіп, көзі қызарып, тынсалуы қиындай түседі. Бүгінде ақ қарша бораған терек мамығының қолайсыздық келтіріп тұрғаны анық. Ең сорақысы балалар осы ақ ұлпадай болып шашылған терек мамығын тұтатып қызық көруде. Жаз айының келуімен қатар өрт қаупінің саны артады. Қазіргі таңда терек мамығы өрттің тұтануына қауіпті. Балалар білместікпен ұлпамен ойнап от шығады. Жасаған істерінен қызық көреді. Балаларға ерекше назар аударуларыңызды сұрайым. Өрттің тұтануы оңай, қоқыстан шыққан өрт соң көліктердің тұтануына алып келеді. Терек мамығы тез тұтанып лаулай жөнеледі. Осының салдарынан маңайда өрт тұтанып жатады. Тілсіз жау алдымен теректі қамтып, осыдан соң үйлер мен маңайындағы заттарды жалмай бастайды. Ойын баласы тұтатар мұндай өрт көбіне ауладағы көліктерге де қатерлі. Қазіргі кезде ересектер үшін балаларға терек мамығын тұтатып ермек қылудың соңы үлкен қауіп қатерге ұласатынын түсіндірген абзал. Бүгінгі күні теректің барлығы мамығы түсіп болған жоқ. Сол себепті өрт қаупі сейілді деуге келмейді деп отыр мамандар. Цветение тополена дейді. Терек мамығы маусым айында ұлпа шашады, 2 аптаға созылады. Сол кезде өрт тұтануының қаупі орын алады. Қала тұрғындары мен қонақтарына қауіпсіздік ережелерін сақтауды сұраймыз. Сөнбеген темекі тұқылы, дәнекерлеу жұмыстары өрттің тұтануына жол береді. Жер үй тұрғындарына аулаларыңызға су сеуіп отырып, ұлпаның шықпауына мүмкіндік жасаңыздар дегім келеді. Балаларын қадағаламаған ата-аналарға айыппұл салынады. Бүгінгі күні терек мамығы салдарынан орын алған өрт саны тіркелмеген. Жарылғап жағып бар Шалқар Алтынбеков, Зұлқарна Есмақаев, Николай Шевелев, 5-ші арна. Терек ұлпасынан көптеген адамдар аллергияға тап болуда. Көптің берекесін қашырған бұл проблема қарағандылықтарға қалай әсер етіп жатқандығын сұрап білген болатынбыз. Аллергия ашы жоқ, мүлдем жоқ. Өзім бірақ сол пұқтар жаққанды ұнатамын. Жанады, күннің ыстығынан жаным госпичкамен жанады. Не айтсам болады басқа. 100% аллергия береді маған. Мен тамағыма береді, сосын көзіме береді. Аса бір қайғы жоқ деп ойлаймын.
кереметте қауіпі жоқ. Жайғана шоф не ғой? Теректен шоу жатқан пухтар ғой, асы баққа жоқ деп ойлаймын. Жоқ, маған жоқ. Менің ойымша өте қауіпті. Менде аллергия жоқ, бірақ мен ағам бар. Мен ағамда бар. Сазгер Сыдық Мухамеджановтың 100 жылдығына орай музыкалық комедия театры Айсұлу операсының концерттік нұсқадағы қойылымын ұсынды. Тамаша қойылымды астаналық әріптестермен бірге әзірлеген. Биылғы жылы Қазақстанда опералық әндердің негізін салушылардың бірі сазгер Сыдық Мұхамеджановтың 100 жылдығы аталып өтуде. Қарағанды академиялық музыкалық комедия театр ұжымы осынау мерейтойлы іс-шарадан тыс қалмай Айсұлу операсының концерттік нұсқадағы қойылымын мемлекеттік тілде дайындады. Театр директоры Амантай Ибраев Сыдық Мұхамеджановтың шығармашылығымен біздің музыкант солистер етене таныс, сазгер өнерін сүйсіне бағалайды. Сондықтан мерейтой аясында Айсұлу операсының концерттік қойылымын қуана ұсынудамыз дейді. Қойылым труппасында жоғары білікті мамандар біршама, мәселен Астана опера театрының дирижері, Астаналық филармонияның көркемдік жетекшісі Абзал Мухиддин бар. Астана опера театрының режиссері Еренбақ Тойкеновте қатысуда. Ал опералық қойылымдар режиссерлері қатысқан жалпы ресейлік ашық байқаудың лауреаты. Сонымен қоса мәтінмен дұрыс орындаумен жұмыс істеген Махмұт Шәкәрімұлы да бар. Біздің труппа үшін шығарманың түпнұсқасын орындау оңай емес, ал білікті мамандар соны сахна алып шығаруға қатысты. Шығармашылық труппа, солистер, оркестр бірлесе бұл шығармаға 5 ай даярланған. Айта кетейік, орыс театрының қазақша қойылым әзірлеуі бұл ретте Айсұлу операсының концерттік нұсқадағы қойылымын мемлекет тілде дайындау айтарлық шығармашылық қажырлық еңбекті қажет етері сөзсіз. Тамаша қойылымды сахналауға қатысқан астаналық режиссер де пікір қосты. Біз бұл қойылымды жалпы музыкалық драматургиясын осы соңғы бір 5 айдай дайындаған шығармыз. Өйткені бұл біздің автордың түп нұсқасын тауып, оны кәдімгі қалыпқа келтіріп, осы күнге дейін кейбір сахналары орындалмай қалған кездері болған, қысқартылған кездері болған, соның бәрін бас аяғын жинап, міне бүгін толыққанды музыкалық жаңағы операсын жасап отырмыз. Айсұлу концерттік қойылымының режиссері Еренбақ Тойкенов қойылым концерттік нұсқада болғандықтан іс-қимыл әрекет аз болды, бірақ ішкі дүние психологиясын көрсетуге тырыстық дейді. Қойылымға өзге ұлт өкілдері қатысты. Бұл қатарда өзге мемлекеттен келген әртістердің қазақша орындауы ерекше даярлықтың болғанын айғақтайды. Бұл жерде енді тек қана қазақ тілді әртістер емес, басқа ұлттың әртістері бар екен. Басқа елден келгенде Украинадан, Ресейден келген әртістер бар екен. Олардың бәрі енді қазақша қазір айту сәл қиындық үстінде болды, бірақ дегенмен ол қиындықтарды жеңіп, қазір енді бүгін енді жақсы деңгейде көрсетеді деп ойлаймын. Қойылым көрсетілімі кешегі күн көрермен көңілінен шықты. Ал Астана опера театрының режиссері өз сөзінде труппаның деңгейі жоғары, шығармашылыққа аса жақын, жақсы тіл табыстық деп театр ұжымына ризалық пейілін білдірді. Бақытгүл Матуова, Мержан Жұмамұратов, Николай Шевелев, 5-ші арна. Қаламызда осымен 6-шы мәрте ұйымдастырылып отырған Кукландия фестивалінде Қытай, Эстония, Ресей, Өзбекстан және Қазақстан театрлары өнер көрсетті. Бұл өнер додасы шығармашылық байланыс орнату, театрлардың репертуарларын кеңейту және көрерменге қуыршақ театрларының өнерін насихаттау мақсатында ұйымдастырылды. Фестивальге қатысушылар даярлығы баспасөз мәслихатында айтылды. Халықаралық фестиваль өтуіне орай ұйымдастырылған арнайы баспасөз мәслихатында қуыршақ театрын қалай дамыту керектігі сөз болды. Балаларға арналған репертуарлардан бөлек ересек көрермен үшінде қуыршақтар қойылымдарын әзірлеп сахналау керек дейді өнер саласының өкілдері. Бұл аймағымызда театр өнерінің дамуына тың серпін бермек. Бұл фестиваль осымен 6-шы мәрте ұйымдастырылып отыр. Қатысушы театр ұжымдарының қатары да жыл сайын молая түсуде. Биылғы жылы фестивальге Қытай мен Эстониялық театр ұжымдары алғаш қатысып отыр. Кукляндия фестивалі аясында 4 күн бойы қарағандылық көрермен Гонконг, Бұхара, Екатеринбург, Астана, Шымкент, Қызылорда және Қарағанды театр ұжымдары әзірлеген туындыларды тамашалады. Айта кетейік, фестивальге қатысушылардың жағрапиялық ауқымы жыл сайын кеңейіп келеді дейді Амантай Ибраев.
Қарағанды облысы рухани мәдени жаңашылдықтарды дамытуға әрдайым көш басында. Қарағандыда өнер мен мәдениетке қатысты көптеген іс-шаралар өткізіліп жатады. Және бұл санатта осымен 6-шы рет ұйымдастырылып отырған біздің Куклянде фестивалі ерекше екенін атап өткен келеді. Бұл жолы фестивальге тіпті Эстониядан келген жеке театр ұжымы да қатысуда. Олар іскерлік еткен 35 жыл ішінде репертуарларын 89 спектакльмен толықтырған. Өнер ұжымы Ресей, Сербия және Эстония продюсерлік ұжымы бірлесе жасаған «Қызыл телпек» трагикомедиясын ұсынды. Ал Қызылорда облысынан келген өнер ұжымы бұл фестивальге кішкентай ханзада ертегісін әзірлепті. Керемет режиссер Бекболат Пармановтың арнайы шақыртуымен кішкентай ханзада ертегісін алып келдік. Бұл күнде суретшісі осы Ақтөбе Алақай Қуыршақ театрының суретшісі директоры Ася Құрманалина биыл осы 6 актер, 3 жаңағы музыканттарымыз бар, бәріміз 9-10 адам келіп отырмыз қонаққа. Гонконг театрының өкілі бұл жолғы фестивальдің басты қонағының бірі. Ол қуыршақтардың алуан түрін ұсынып отыр. Қытайдағы театр өнерінің дамуы туралы айтып берді. Мен осынау фестивальге қатысып отырғаныма өте қуаныштымын. Өзіммен бірге қуыршақтың үш түрін ала келдім. Біздің басты міндетіміз көрерменге жақсы көңіл күй сыйлау. Куклянде халықаралық қуыршақ театрларының фестивалі Қарағандының брендіне айналды. Ұйымдастырушылар жыл өткен сайын фестиваль аясында көрермендерге әлемнің түкпір-түкпірінен бірегей қойылымдарды ұсынуға тырысуда. Бақыт Күлматова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна. Қарағанды бейнелі өнер музейінде Қарағанды фотоклубының көрмесі өтті. Көрменің басты тақырыбы үй болды. Толығырақ келесі бейне материалда. Үй біреуге жылулық пен қамқорлықтың, ал біреуге сүйіспеншілік пен қауіпсіздіктің ортасы. Осында түрлі ойлардың бір жерге тоғысуы біздің жерлестеріміздің фотосуреттерінен ақ көрінеді. Перспектива Қарағанды фотоклубының ең алғашқы және ең үлкен жобасы осылай аталады. Жоба келешек зор фотографтардан ықтау, қарапайым заттарға стандартты тұрғыдан емес, сан қырынан қарай білетін жаңа талантты табу мақсатын көздейді. Все свои выставки, все свои мероприятия фотоклуб проводит силами именно фотоклуба. Біз бұрынғы жұмыстардан біраз ой қортындыладық. Бізде бәрін фотоклубтар ұйымдастырады, және келетіндер де сол фотоның айналасында жүргендер. Мақсатымыз сырттан көрермендер көбейту және фотографтарды тарту. Осының нәтижесінде перспектива жобасы пайда болды. Бұл жерге кез келген осы сала мамандары да қызыққан жастарда келе алады. Біздің ортада еркіндік болуы керек. Биылғы жылы көрмеге 100-ден астам фотосурет қойылды. Жобаға қатысу үшін перспектива клубы басқа қалалардан фотографтарды шақырды. Бұл жолы қонақ Қостанай қаласынан танымал фотографы Янис Мармалиди болды. Бүгін бізде музей қабырғасында фотоклубтың, Қарағанды фотоклубының перспектива 2024 деп аталатын көрмесінің ашылу салтанаты өтіп жатыр. Бұл жерде 150-ге шамалы сурет жұмыстар қойылған туындылар. Яғни бұл өзі перспектива деп аталының өзі негізінен ол бірнеше жылдар бойы жалғасып келеді негіз тарихы. Бірақ та кейінгі уақытта енді бұл жаңағы перспектива жобасы өсу керек, даму керек. Соның негізінде Қарағандыдағы басқа қалалардағы жас таланттарды өздеріне тарту, немесе әуесқой фотографтарды өздеріне тартып, өздерінің жаңағы жобасын кеңейту. Бізде енді бүгінгі фотокөрмеде бұл жерде қарағандылық жаңағы фотографтармен қоса қостанайлық фотографта тартылып, осы жерде өзінің жаңағы фотостудиясын көрмесін ұйымдастырған. Соңында көрменің салтанатты жабылуы өткізіліп, қатысушыларға сыйлықтар мен сертификаттар табыс етіледі. Еркен Бекболат, Мержан Жұманбұратов, Николай Шевелев, 5-ші арна. Жастағы чемпион Ағадыр кентінің тұрғыны Дәрібай Оспанов пауэрлифтингтен әлем чемпион атанды. Америкада өткен байрақты бәсекеде жерлесіміз топ жарып жеңістің тұғырынан көтерілді. Дәрібай Оспанов пауэрлифтингпен 56 жастан бастап 19 жыл бойы айналысып келеді. Ақсақал бұл спорт түрін таңдаудың басты себебі балалары екендігін айта кетті. Оның қосулы мен немересі де осы спортпен айналысады. Чемпиондар отбасы Остин қаласында өткен чемпионатта топ жарып, олы екеуі бір алтын бір күмістен еленді. Неміс пен японец болды. Оларда мен 12 жылы японға ұтылғам, 22 жылы неміске ұтылғам. Сол екеуін басын қосып әндерді ұттып келдім. Абсолюттік жеңімпазы 3-ші орын алдым да, 157,5 килограмм көтеріп, экипадан чемпион болдым. И классикадан 127,5 килограмм көтеріп, 2-ші орын алдым.
Аталмыш бәсекеге 46 елден мыңға тарта спортшы жиналды. Біздің жерлестеріміз кіл мықтыларды басып озып, Қазақстанның көк байрағын әлемдік аренада желбіретті. Мен жасым 75-те, 56 жасымда бастадым. Бірінші Алланың жолына түсіп намаз оқыдым. Сон намаз оқығаннан кейін Алла мен жолымды ашып осы спортқа, жақсы жұмысқа, жақсы жағдайларға алып келген сияқтымын, солай деп ойлаймын. Содан мені профессиональный спортта мен үлкен балам пауэрлифтер болған, сол екеміз оған қатыстық. Содан мен профессиям менің не инженер пути строитель. Әбдул Карим Қараман Дәрбай атаның ұлы осы жарыста ол да қатарластарын қапы қалдырып, жеңіс тұғырынан көрінді. Қазір ол пауэрлифтингтен 5 дүркін әлем чемпионы. Қарсыластарымыз жарыстың деңгейі өсіп жатыр. Осы жарыста 900-дан астам спортсмендер қатысты, әртүрлі елдерден 46 мемлекет қатысты. Мен қарсыластарым бірінші жарыста 11 қарсылас болды, екінші жарыста 6 қарсылас болды. Жарыс өте мықты деңгейде өтті. Жеңімпаздарды спорт басқармасы құттықтап, оларға алғысын білдірді. Сонымен қатар спортшыларға арнайы сыйлық табыс етілді. Қарашада спортшыларымызды Бішкекте, келесі жылы Норвегияда өтетін біріншілік күтіп тұр. Дәрбай Ақсақал мен ұлы дайындықты бастайды. Дидар Қалқатай, Шалқар Алтынбек, Ирина Нинашева, 5-ші арна. Құрметті көрермен, бүгінге біз айтар жаңалықтардың ретімінеке осындай болды. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Апталарыңыздың демалысы сәтті өтсін.